Достар, мен жаңа ғана мектептен келдім. Мектептен ғана емес, кафеден. Және де кафеде маған туысқандарым да, достарым да подаркалар берді. Ең бірінші мен мектепке барған кезде маған достарым подарка берді, сосын туысқандарым подарка берді. Қазір мен бірінші достарым не бергенін көрсетемін. Мына жерде негізінде бес пакет болған, бірақ мен бір коробка болды мен мынандай. И соның ішіне барлығын салып тастадым. Кішкентай коробкаға барлық сюрприздерді, кішкентай. Вот. Мына жерде екі открытка. Біреуін Жанерке деген қыз, ал біреуін Айша Бибі деген қыз берді. Бірінші Жанерке деген қыздың открыткасын оқайық. Всего, что радует сердце и делает жизнь счастливее. Аружан, ты прекрасный человек, которого я встречала. Всегда сияй, радуй, радуй нас своей прекрасной улыбкой. Улыбнись, солнце. С днем рождения. Рахмет, Жанерке. Бұл сенің подарктарың маған өте қатты ұнады. Сенің де туған күніңде осылай қолдауға уәде беремін. Келесі Айша Бибі. Айша Бибі мен Жанерке, олар родственниктер, бір сыныпта оқиды. Так, пусть в каждом дне будет чуть-чуть волшебства и много-много счастья. Аружан, с днем рождения. Міне, былай жазыпты бір қыз. И бір қыз былай жазыпты. Вот. Осы екі ақ открытка, и сол екі қыздың бергені маған осындай екі маска. Мынаны Жанерке деген қыз, мынаны Айша Бибі деген қыз берді. Және де мынаның ішінде бірдеңке бар. Және де міне, мынандай кішкентай жевательный конфетиктерді Айша Бибі деген қыз берді. Айша Бибі, Жанерке, Алма, Сине, сендерді де, сендердің де туған күндеріңді осылай қызықты, күшті қылдырып өткізуге уәде беремін. Келесі мынандай подарок. Ну, мына жерде менде басқа нәрселер, просто менде ол жоқ болды. Мынаны маған Жанерке деген қыз берді. Просто мен мынаның ішіне салып қойдым басқа коробкаға. Өйткені мына жерге сыйған жоқ. Міне, осындай помада берді маған. Давайте көрейік. Вау. Блеск для губ осындай. Маған ұнады. Рахмет, саған да осындай бір макияжға бірдеңке керек нәрсесін алып беремін. Өте көп рахмет. Засос. Келесі маған бұны уже менің ЛПм подарить етті. Мен негізінде бисер мен колечкаларды жасауға үйренгім келіп жүрген, ол менің арманым болған. Ол маған сондықтан да мен оны, мен ЛПмен бірге өзімнің армандарымды, секреттерімді бөлісемін. И ол менің арманымды орындап, маған бисерлер алып берді. И мен уже өзіме үйреніп алдым. Мынаны маған бота тәте үйретті қалай жасау керек екенін, өйткені мен білмедім. Және де соған қоса ол маған, ну, ЛПм маған осындай нитка берді оларға. Міне, мынандай керек. Сене көп көп рахмет. Мен де сенің бір арманыңды орындауға прям точно уәде беремін. Еще сол қыз маған тофифи беріпті, мынандай смайликтермен. Рахмет. Мен особенно подружкаларыма, қалай айтсам болады, вкусняшкалар алып беремін. И еще менің апам маған бірақ та екі ақ зат алып берген жоқ. Мынандай коробка алып келген. Мына жерде мен уже бір шоколадты жеп қойдым. Сосын мен қарным ашып кетті слишком. Мына жерде осындай пряник бар, Милкадан жасалған. Осындай шоколад Милка, мен осындайдың біреуін жеп қойған. И осындай екі батончик Милканың. Вот, енді мен мектепке осыларды алып барамын да, маған подарок еткен қыздармен бөлісемін. Өйткені оларға мен көп көп рахмет айтқым келеді. Тағы не бар? А, бір қыз, аты Алма, маған Happy Birthday туралы осындай ыдыс аяқ беріпті. Рахмет. Және де бір, а, міне, еще бір Айша Бибі, мен айтқан қыз Айша Бибі, осындай типа косметичка сияқты алып берген мне. Мына жерде қайшы бар. Ой, бірдеңкесі түсіп қалды. Қазір. Ю. Мына жерде қайшы, тырнақ алғыш, мынандай тырнаққа арналған, мына жерлерді жұлатын, қастарды жұлатын сондай заттар бар. Және де мен жаңа кафеде өзіме қазір осындай заттарды алып үлгердім, чтобы тортты әдемілеу үшін. Вот, мен осыларды мына жаққа салып қоямын пока что. Айша Бибі, рахмет, мен де саған тоже бір косметика алып беремін. Вот, мынаны көрсетейін, мен жаңа айтқандай. Және де бұны ашу үшін маған қайшы керек, өйткені мен сіздерге бұны ашып көрсеткім келеді. Ал қалған заттарды мен аша алмаймын, өйткені олар уже типа мынандай. Ал мынау бізде уже коробка. Давайте ашайық. Мә, тырнақ алғыш тер. Ой, а біз, наоборот, орындарын алмастырыппыз ғой. Вот, міне, мынандай кішкентай қайшы бар мына жерде. А, мә. В принципе, все. А, нет. Мә, негізінде мен осындай коробкаларды былай жыртқан ұнайды маған. Мә, мына бірақ ашу қиын екен. Все, да? А, нет, мына қиын ғой. Давай, пожалуйста, ашылшы уже. Я хотела. Мен негізінде өзіме личный кружка алғым келген. Нақты тағы не? А, скотч. Кесіп қысайық тезірек. Міне, жерде мынандай наборчик. Қазір мен дұрыстап көрсетейін. Міне, мынандай наборчик. Мына коробкалар мешают уже. И қазір біз ашамыз. Қайшы менің спасатель. Балалар, тыныш! Біздің үйде просто менің двоюродный сіңлім и оның інісі. Кружканы алайық, өйткені кружка бізде қазір ең үлкен болып тұр. Вау, happy birthday и менің любимый розовый түсім. Бірақ менің любимый түсім ол фиолетовый, жарайды. Міне. Кружка осындай, мына жерінде бір бөлек қалып қалған. Иә. Келесі осындай қасық. Чаепитие ғой бұл. И осындай happy birthday деген тарелка. Қазір, міне. Қазір мен барлығын енді біріктіремін. Осылай шығады. Алма, саған көп көп рахмет. Мен сені қатты жақсы көремін. Мен осы маған подарок бергендеріңізге қатты жақсы көремін. Сендерге көп көп рахмет. Шын жүректен сендерді жақсы көремін. Мен негізінде ойламаппын, то, что сендер, именно сендер маған подарок бересіңдер деп. Ах, рахмет сендердің барлықтарыңа. Маған осы жерден қатты ұнағаны бисер, өйткені мен бисер менің кішкентай кезімдегі арман болған, мен бизнес ашқым келген өзіме. Сондықтан да, Айсене, саған көп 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 рахмет. Маған барлық подароктар бірде ұнап жатыр. Өздеріңнің туған күндеріңде дәл солай сендерге қызықтырақ, қызықтырақ, қызықтырақ жасайтын боламын. Сау болыңыздар. Ой, жарайды. Вот, келесі де енді қазір мен туысқандарым не бергенін көрсетемін.